Қазақстанның үздік тауарын онлайн дауыс беру арқылы анықтаңыз. Көрме байқау Қазанның 12-сі мен 13-ші күндері Астанада өтеді. Биылғы сынға қатысушылары саны былтырмен салыстырғанда 1,5 есеге артқан. Яғни 1168 компаниядан тек 27 үміткер қалады. Олардың өзі азық-түлік, өндірістік мақсаттағы және халыққа арналған үздік тауарлар аталымын алуға тырысады. Марапат мұнымен бітпейді. Үздік сапа, үздік тауар, үздік бренд дегенде атақ беріледі. Көрме кәсіпкерлердің өзара іскерлік қатынас орнатуына, экспорттық мәселелерін шешуге жағдай туғызады. Бүгінгі таңда 1,5 есе өстік дедік. 1168 мекеме келді. Неге келді олардың барлығы да? Ең біріншіден, біздің мемлекеттің саясаты өзгеріп атыр, кәсіпкерлікке деген көзқарас өзгеріп атыр. Мүмкіншілік тек қана өзіміздің ұлттық нарықты толтыру емес. Сенің деңгейің жеткілікті болса, шетке де өзің тауарын шығаруға бір емес бірнеше іс-әрекет қаржылай түрде көмек көрсетіліп жатыр. Шетке шығып танымалы болу үшін тек қана ел аузында жүрмеу керек, ел белгісінде алу керек деп ойлаймын.